Павлодар облысы күзгі жиын терін науқанын толық аяқтады. Дихан қауқымы үшін биылғы жылы берекелі болды. Дәнді дақылдардың жалпы өнімі 862 мың тонна. Астықтың шығымдылығы гектарына 14,3 центнерден келген. Бұл өткен жылдың көрсеткішімен 5 есе артық. Облыс аудандары арасында астықтың шығымдылығы жағынан Ертіс пен Железинка аудандары көш бастады. Бұған қоса облыс 380 мың тонна картоп, 135 мың тонна көкөніс пен 33 мың тонна бақша дақылдарын жинады. Биылғы астықтың ылғалдылығы жоғары болғанын атап өткен облыс басшысы Ерлан Арын аймақта астық кептіру кешендерінің аздығын сынға алды. Элеваторлар саусақпен санарлық, кейбірі талапқа сай емес. Мамандар аграрлық секторда бұл мәселенің шешімін табуына мемлекеттік бағдарламалар арқылы қол жеткізуге болатынын айтады. Программа «Агробизнес 2020». «Агробизнес 2020» бағдарламасы жаңа астық қоймаларының құрылысын салу, астық кептіретін кешендер алу жобаларына қажет инвестициялық қаржыландыруды қарастырады. Биыл осы бағдарламаға қатысып, бірқатар мәселенің басын ашпақпыз. Астық қабылдау пункттерінің қатарын арттырамыз.